Құрметті Маңғыстау облысының ішкі істер департаментінің басшылығы және қызметкерлері, сіздердің бүгінгі күнгі отбасы күніне арналған марапаттарыңыз үшін сіздерге алғысымды білдіремін. Сіздерге бастарыңа амандық, дендеріңізге саулық, жұмыстарыңызда үлкен табыс тілеймін. Добрый день, руководитель Департамента внутренних дел. Я мама Кадырбаева Еркебулана. Я вам благодарна за проделанную вашу работу и очень рада, что мой сын работает под вашим руководством. Я желаю вам здоровья, семейного благополучия и удачи в вашей нелегкой работе. Өздеріңіз дәріптеп, біздерді шақырып, алғыс хатпен марапаттап жатсыздар. Рахмет сіздерге. Өздеріңіздің де жұмыстарыңыз оңай емес. Барлығыңызға да табыс, аманшылық. Абыройлы болыңыздар әр уақытта да. Сіздердің жұмыстарыңыз өте ауыр, сондықтан да біз сізді құрметтейміз. Благодарю вас всех за вашу трудную, за вашу ответственную работу. Я низкий поклон всем сотрудникам и руководству полиции. Спасибо.